көне өсиетте, жаратылыстың басталуы, Забур жырлары, Ишая кітабы сияқты көп жағдайлар жазылған кітаптар бар. Сүлейменнің әндері, Рут кітабы, Еремияның жоқтауы, Уағыздаушы, Эстер кітабы сияқты қысқаша кітаптар да бар. Әдетте яхудилер әрбір мирамда өздерінің тарихына байланысты осындай қысқа жазылған кітаптарды оқитын. Солардың бірі Рут кітабы. Бұл израильдіктер көктемде өнім жинаған соң алғыс айтатын 50-ші күн мирамында оқыған кітап болатын. Рут кітабында қандай мағына болғандықтан олар сол 50-ші күн мирамында оны оқыған екен. Рут кітабы билер заманы кезіндегі оқиға. Сол кезде Израильде патша болмағандықтан әркім өз ойына келген істерді жасаған. Өз еркімен өмір сүру дегенде сол жақсы заман ба? Сол кезде солай болмаған шығар. Аштық болып, қиын өмір сүрген еді. Заңды қайталау кітабында аштықтың болған себебі израильдіктердің күнә жасауының кесірінен деп жазылған. Сондықтан киелі кітап ашаршылық болған кезде Құдайдың сөзін оқып, теріс жолдарынан қайтып, кедей адамдарға көмек беру керектігін айтады. Бетлехем аймағындағы Елмәлік пен Нағима деген ерлі зайыпты теріс жолдан қайтып, кедейлерге көмек берудің орнына тек аштықтан қашу үшін Муап деген елге көшіп барады. Олардың екі ұлы бар еді. Сол жерде олар ер жетіп үйленеді. Алайда Нағиманың отбасына бақытсыздық бірінен соң бірі келіп жатты. Нағиманың күйеуі және екі ұлы да қайтыс болды. Нағима мен оның екі келіні, осы үш әйел енді қалай тіршілік етпекші? Сол кезде Бетлехем аймағында астық жақсы шықты деген хабар естілді. Сонда Нағима үшін енді Муап елінде қалуға еш себеп жоқ еді. Ол туған жеріне қайтуға шешім қабылдап, екі келініне «Өз туған үйлеріңе қайтыңдар» деді. Бір келіні Орпа өз жерінде қалып қойды. Ал екінші келіні Рут енесі Нағиманың сөзіне көнбей, сізді тастап қайта оралуға мені қинай көрмеңіз. Сіз қайда барсаңыз мен де сонда барамын. Қайда тұрсаңыз мен де сонда тұрамын. Сіздің халқыңыз менің халқым, сіздің құдайыңыз менің құдайым болады деді. Нағима мен Рут Бетлехемге бірге оралды. Шындығында Нағима деген аттың мағынасы бақытты деген. Бірақ туған жеріне оралған Нағима адамдарға өзінің атын Мара деп атаңдар деді. Мара қайғылы деген мағынаны білдіреді. Өзінің қиын өміріне бола атын өзгерткен екен. Бұрын Мұсаның заманында Мара деген ащы суды Құдай тәтті суға айналдырып, израильдіктерге ішкізген болатын. Сол сияқты Нағиманың қайғылы өміріне тәтті су ішкендей жақсы жағдай туған еді. Сол енесі мен оның халқы және оның Құдайымен бірге болу үшін Израильге келген Рутқа бола. Рут кітабының соңғы жағында бір отбасы әулетінің ата тегі берілген. Рут Ғабит деген ұл туды. Нағима Ғабитті бауырына басып қуанған. Осымен бітпейді. Ғабиттен Есей туды.
ал Есейден Дәуіт патша дүниеге келді. Тарихта аты қалмай өлетін бір муаптық әйел Рут Құдайдың халқына қосылып, Құдайға сенемін деген шешіммен енесі Нағимаға қуаныш сыйлаған еді. Сонымен қатар Израиль еліне де зор қуаныш әкелген болатын.